Бір қалада бір күнде орын алған екі оқиға бір тақырыпқа арналды. Бір пресс-клубта жиналғандардың мына тобы Мұхтар Әбіләзовті қорғауға келсе, ал мына азаматшылар Еуропа қашқын қылмыскерлерді Қазақстанға берсін деп журналистермен жүздеспек. Бұрын қоғамдық өмірде аты белгісіз темекіге қарсы күреспен отбасы тәрбиесі мәселесімен айналысатын ұйым өкілдерінің айтуынша, халықаралық саяси сипат алған тақырыпты көтеру азаматтық міндет екен. Әбіләзов, присвоив деньги БТА банка, где вкладчиками были тысячи простых граждан. Некоторые из них потеряли буквально все. И эти люди обвиняют их не в каких-то политических притязаниях. Зардап шеккен ол адамдар бар ма? Болса кімдер? Бұл сұрақтың жауабын азаматтық парызын өтеуші ханым білмейтін болып шықты. Ал дағдарыс кезінен бері БТА-ның бірде бір салымшысы ақшам ұрланды деп шағым түрмеген. Енді мені ойымша тапсырыс қой болды. Мен негізі көбін білем. Одан басқа қазір мемлекет тарапына қолдайтын гражданский альянстың да мүшесімін. Бірақ бұлар туралы мен бірінші рет естіп тұрмын. Ал мына адамдар саясатта кемі 10 жылдан бері жүргендер. Бұлардың бас қосуына да Әбіләзов тақырыбы себеп. Тек бұл қайраткерлер Франциядан Әбіләзовті тымыды елдеріне бермеуді сұрайды. Қазақстандық Фемидаға күмән келтірген саясаткерлер сонымен қатар Әбіләзовтің жары Алма Шалабаеваны шетелге балаларының жанына жіберуді және еуропалық әділ сотты талап етеді. Көптеген жағдайда біздің шенеуніктер қызметтен кетсе болды, аяқ астынан оппозиционер болып шыға келеді. Ондай да бар. Бірақ Мұхтар Әбіләзовқа қазіргі айып 2009 жылы тағылып отыр. Ал Мұхтар Әбіләзов 2001 жылы ДВК-ның көсемдерінің бірі болды. 8 жылдан кейін тағылып отыр бұлай. Оның алдындағы айыпқа түрмеде отырып шыққан білесіздер. Сондықтан бұл сөздің тікелей саяси астары бар екенін біз ашық айтамыз. Мұхтар Әбіләзов ісінде әділдікпен араша талап еткен топ Италия дауынан соң ресми Париж аяғын аңдап басарды үміттенеді. Ал өздеріне қарсы тақырыпта баспасөз мәслихатын өткізушілерді күштік құрылымдардың кезекті сюрпризі деп бағалады. Бұндай тосын сыйлар жасанды қоғамдық пікір үшін қажет.